алматы облысы Бақана сауылында үш жасар бүлдіршіндерді нағашы әжесінің күйеуі зорлау мүмкін деген жаға ақпараттан соң тағы бір сұмдықтың бет ашылды балақайлардың жағдайын білуге барған бала құқықтары жөндегі өкіл динара закиева отбасындағы жеті жасар қыздың жұныс мүшесінің көсеуімен күйдірілгенін жазған омбудсменнің әлеуметтік желіде қалдырған жазбасына сүйенсек екі жыл бұрын егіздердің нағаша жесімен оның азаматтық некедегі күйеуі әйелдің қаршадай қызына қорлық көрсеткені расталған күдіктілер істеген әрекеттерін мойындаған мен сол уақытта істі қылмыстық кодекстің 110 оныншы бабы яғни азаптаумен емес 140 қырықыншы бап кәмелетке толмаған адамды тәрбиелеу жөніндегі міндеттерді орындамау бойынша анасына ғана қозғалған бұдан бөлек сот атана құқынан құқығынан айыру туралы өтінішті де қабылдамай айыппұлмен шектелген екен бала құтар жөндегі уәкіл енді заңбұзушылықтарға жол бергендердің барлығын жауапқа тартуға жеттеп отыр қазір анықталғандай қызды зорлаудың белгілерін жасыру үшін күйдірген болу керек екі жыл бұрын күнәлі азаптау бабы бойынша жазаланып отырғызылса үш баланы құтқарып қалуға болушы еді балалардың басынан не өткен ойласаң жан түршігеді осыған байланысты тексеріс жүргізуді және осы бұзушылықтарға жауапты тұлғалардың бәрін жауапқа тарту қажет деп санаймын